Ал биыл Аккулы ауданының халқы 100% таза ауыз сумен қамтылады. Тіршілік нәрі шалғай жатқан ауылдарға да жеткізілмек. Бұл туралы аудан әкімі Абзал Балғабаев айтты. Аккулы ауданы мал шаруашылығын дөңгелетіп отырған берекелі аудандардың бірі. Қарбыз өсірумен қатар бидай, тары, қарақұмы, күнбағыс егумен айналысады. Қазіргі уақытта көктемгі егістік жұмыстары қарқын алған. 18 мың гектар жерге бір жылдық, көп жылдық шөптер жүгері, күнбағыс салынып жатыр. Көктемдік егістік жұмыстары басталып жатыр. Соған енді аудан не облыс тарапынан арзандатылған жанар-жағармай беріліп жатыр, 300 тоннадан астам, содан кейін енді 18 мың гектардан астам алқаптарымыз егістік жұмыстары ғана дайындығы жүріп жатыр. Жаман емес, шаруа қожалықтары өз жұмыстарын біледі. Енді алдағы уақытта осы жылға енді бізде 3-4 инвест жобаларымыз бар, оны да іске асыруға жұмыстар жүргізіліп жатырмыз. Ауданға инвестиция да тартылып жатыр. Қарақалы ауылын кәсіпкері Германия елінен 210 бас дорпер асыл тұқымды қой алған. Төртілік жақын арада жеткізіледі. Бұдан бөлек ауыл ел бесігі бойынша ауданға 650 миллион теңге қаражат бөлінді. Бесқарағай және Шәмші ауылдарында жол төселіп, мектеп, балалар алаңы мен мәдениет үйі жөндеуден өтті. Үнемдеудің нәтижесі бойынша 1,8 километр асфальт төселінді, содан кейін балаларға арналған алаңдар салынды. Бесқарағай ауылында 4 километрден астам тас жолдарымыз салынып, мектеп нысаны күрделі жөндеуден өтті. Осы жылы Жамбыл ауылында жоспарлап жатырмыз іске асыруға. Онда енді көптен күткен мәдениет үйіміз күрделі жөндеуден өтеді. Мектебімізді күрделі жөндеуден өткіземіз де 6 шақырымнан астам асфальт төселінетін болады. Содан кейін енді балаларға арналған алаң саламыз, сосын жарықтандыру мәселесі. Ол енді ол біздің бюджеттен қаражат бөлінетін болады. 2025 жылға дейін Шарбақты, Қарақала, Қызылқоғам ауылдарының көшелері жарықтандырылып, әлеуметтік нысандар жаңартылады. Сондай-ақ ауыл халқын таза ауыз сумен қамту мәселесі де қолға алынған. Биыл 6 орталықтандырылған су құбыры салынады. Бұл үшін 2 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінді. Су мәселесі енді бізде осы жылы мемлекет тарапынан қаражат бөлінді. 6 ауылымызда таза орталықтандырылған су құбырлары салынатын болады. Нәтижесінде біз осы жылдың аяғына дейін 100% таза ауыз сумен біздің тұрғындарымызды қамтамасыз етеміз. Аққулы ауданы қарбызбен танымал. Диқаншылар 2000 гектар жерге 40-тан астам түрін екпек. Биыл шаруалар өнім жақсы шығады деп болжап отыр. Әйгерім Тоқпанқызы, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.